Қазақстандық жоғары оқу орындарында 26 жаңа зертхана ашылады. Бұл мақсатқа нұрлы жол бағдарламасы бойынша ұлттық қордан 3 миллиард теңге бөлінген. Заманауи технологиялардың игілігін 13 университеттің студенттері көре алады. Бүгін парламентте білім ошақтарының ректорлары мен білім және ғылым министрлігінің өкілдері осы бағытта атқарылған жұмыстар жайында баяндама жасады. Отырыста зертханаларды іске қосу барысындағы қиындықтар туралы да айтылды. Мәселен, қаржы уақытылы түспей, ғылыми орталықтардың қызметі тиісінше бақыланбайды екен. Ашығын айтайын, ашылған зертханалардың тиісті деңгейде жұмыс істейтініне күмәнім бар. Білім және ғылым министрлігінде зертханаларды тексеріп, қаншалық қажеттігін анықтаған қандай да бір ақпарат бар ма? Бұл зертханалар бүгін қалыптасты. Болашақта жоғары оқу орындары бізде қабылданған білім және ғылым саласындағы мемлекеттік бағдарламаға сәйкес өздерінде өз тарапынан ГЧП аясында мемлекеттік серіктестікті де бизнеспен серіктестік арқылы материалдық техникалық жағдайларын күшейту бойынша шараларды қабылдайды міндетті түрде.